Ақмола облысында туризм саласы қайта қанат жайып келеді. Әсіресе көкше жеріне келіп жатқан қонақтар саны күннен күнге артып жатыр. Шаһарға келген қонақтар қаладағы түрлі мекемелерге баралады. Соның бірі тарихи өлкетану мұражайы. Бүгінгі екі жақты меморандумның да мақсаты Көкшетау қаласының туристік әлеуетін қалыптастырып, келушілерге қолайлы жағдай жасау. Өздеріңіз біліп жатсыздар ғой, қазіргі мінекей пандемияға байланысты 2-3 жылдың арасында туризм саласы өте қиын жағдайға кездесті. Енді барлық енді ауыр жағдайлар бар өтті деген сияқты. Біз қазір өзіміздің қарым-қатынастарымызды тек қана осы Ақмола облысындағы мекемелермен емес, туристік мекемелер. Бұл негізі бүкіл Қазақстанмен байланыстарымызды жаңартып атырмыз. Сегодня в рамках развития. Біздің бүгінгі меморандумның басты мақсаты қонақтар үшін Көкшетау қаласындағы тарихи өлкетану мұражайына тегін аралау мақсатын қарастыру. Соның арқасында Ақмола облысының тарихи мен мәдениеті жайын кеңінен Бұған дейін елдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты демалушылар саны азайып кеткен еді. Былтырғы жылдың өзінде туристердің аймаққа келуі қалыпты жағдайдан екі есеге кеміді. Енді елдегі ахуал тұрақталғасын аймаққа турист тарту мықтап қолға алынып отыр. Жансұлу Жанқұл, Медет Қайыркенов, Дидар Өмірзақ, Көкше ақпарат.